Шымкентте бадминтоннан Евразия лигасының гранд-финалы басталды. Басты бәсекеге үш кезеңнің есебі бойынша жоғары ұпай жинаған Қазақстан құрамасының спортшылары мен өзбекстандық бадминтоншылар жолдама алды. Ал Ресей, Тәжікстан, Қырғызстан және Иран мемлекеттерінің командалары сайыстан шығып алды. Айта кетейік, елімізде соңғы жылдары бұл спорт түрі жақсы дамып келеді. Қазақстан ұлттық құрамасы осы лиганы жақсы жетістікке жетеміз деп ойлаймыз. Спортсмендерімізде жақсы өнер көрсетті. Үш турдан кейін финал, гранд-финал осы біз Шымкентте өткізіп отырып, спортсмендерге барлық мемлекеттер арасында оқ алмасу деген сияқты жақтарына ерекше көмегін тигізеді.